Şanghay sigizdigi investisiyaralıq ıntımaktastıqtı arttırat. Kıtay Özbekistan'ın kazma baylığı salasına komaqtı karşı koysa Kazakstan serktes elderge transitik əleuetin ısınat. Kaspi arqılı İranga kiyin Parsı şığanağına şığuş olu var. Samarkand samitinde taraptar ekonomikalıq ahvalı rettumen qatar sauda kedergilerin azaytuğa uaqdalastı. Taqırıptı osu eldegi tilşimiz Rauan Mıngbaev tarqatat. Kazakstan sekilde Özbekistan üçün de Şanghay ıntımaktastık uyumu sırtkı ekonomikalık bastamalarda jüzege asıratın alan. Serktes memleketler men ekonomikalık jobalar kolga alınıp jüzege asıp jatır. Osu jolgı summit kezinde Kıtay, Resey jene İran men kını 10 milyard dolarlık kelisimder jasaldı. Budan bülük Şanghay sekizdigi kaupsizdikti kamtamasız etuge sep. Ergedegi Afganistan'dagı ahvalды реттеуге uyum müşeleri jan jakta atsalışıp biledi. Al jogarı dengedegi kezesuler eldin turistik tartımdılığın arttıradı. Саммит әлемдегі және өңірдегі геосаяси жағдайдың ушығуына қарамастан көздеген мақсатына жетті. Қырғызстан мен Тәжікстан президенттері шекарадағы ахуалын 100-100 отырып талқылауға мүмкіндік алса, көлік транзиттік энергетикалық саладағы серіктестер жаңа жобаларын талқылады. Өзбекстанның мұнай-газ саласына енді қытайлық инвесторлар келеді. Екі ел басшысы құны 15 миллиард долларлық құжаттарға қол қойды. Қытайдың өңірдегі энергетикалық жобаларды жүзеге асыруы синергиялық мәнге ие болады. Себебі барлық тараптың пікірі ескеріледі. Екі жаққа да тиімді болады. Өзбекстан серіктес мемлекеттердің экономикалық мүмкіндігін барынша қолдануды көздеп отыр. Қазіргі жағдайда бір мемлекеттің өркендеп дамуы тұтастай өңірге пайдасын әкелетінін дәлелдеп отыр. Өзбекстан серіктес мемлекеттердің көлік транзиттік әлеуетін пайдаланып, тауар тасымалын ұлғайтуды көздейді. Шанхай сегіздігінде мүше Қазақстан мұндай бастамаларды әрдайым қолдауға дайын. Географиялық тұрғыда біздің ел қолайлы ахуалға ие. Қытай, Ресей, қала берді Иранға да Каспий арқылы тікелей транзиттік жолдар бар. Шығыстағы көршіміз 3-ші темір жол өткелін салу көзделіп отыр. Демек, көлік дәліздерінің пайдасы ұлғая түседі. Ал Өзбекстан арқылы Пәкістанға төте жол ашу Шанхай ынтымақтастық ұйымының ортақ жоспарына айналды. Оны жүзеге асыру әзірге мүмкін емес. Арадағы Ауғанстанның ахуалын реттеу міндеті тұр. Целях ускорения экономического восстановления. Самарқан саммитінде мемлекет басшылары халықаралық тауар тасымал тізбегінің тұрақтылығын сақтау туралы мәлімдемені қабылдады. Бұл пандемиядан кейінгі кезеңде ұйымға мүше елдердің экономикасын қалпына келтіруге сеп, құжатта сауда саласындағы кедергілерді азайтуға деген ортақ ұмтылыс көрініс тапты. Шанхай ынтымақтастық ұйымы келешекте қандай да саяси не экономикалық блокқа айналмайды. Бірлестік құрамы кеңейген кезде осы мақсат мүддесі өзгеріссіз қалады. Мемлекеттер тек экономикалық және қауіпсіздікті сақтау бағытындағы жобаларға басымдық береді. Рауан Мыңбаев, Санжар Шатөлегенов, Хабар 24, Өзбекстаннан.